Сәлем достар, қос жастыққа құрақ тігудің екінші бөлімін бастаймыз. Ол үшін бізге 8x8 өлшемдегі 3 шаршы қажет болады. Түрік велюру матасынан және өлшемі 7x7 см болатын 2 шаршы қажет. Бұл 2 шаршының диагональ бойынша 2-ге бөліп аламыз. Сонда бізде 4 3 бұрыш шығады. Және бізге өлшемі 9x9 см болатын 2 шаршы қажет. Мұны да диагональ бойынша 2-ге бөліп аламыз. Сонда бізде 4 3 бұрыш шығады. Мұндағы қолданылған материалдардың барлығы түрік велюру матасы. Және бізге өлшемі 17x17 болатын 4 шаршы қажет. Мұны да диагоналі бойынша 2-ге бөліп аламыз. Сонда бізде 12 дана 3 бұрыш шығады. Бұның түсі сары, камера түсін дұрыс көрсетпей тұр. Міне 12 дана 3 бұрышты дайындап алдық, ал мына жол құрақтан да бізге 12 данасы қажет болады. Енді осылардың барлығын құрастырамыз. 3D құрағын ортаға қоямыз. Және бұлардың диагональ бойынша бұрыштарына жаңағы бірінші көрсеткен өлшемі 8x8 см шаршыларды қойып шығамыз. Мынадай түрде. Және мына жол құрақты осы 3D құрағының 4 қабырғасына қойып шығамыз. Мұнда қойған кезде ортадағы 3 күлгін түсті шаршының шетінде осы жол құрақтың жасыл түсі болуы керек. Міне күлгін түске жасыл түсі сәйкес келу керек. Сол кезде құрақ әдемі көрінеді. Осылайша 3D құрағын қоршап қойып шықтық. Енді күлгін түстің 2 қабырғасына да осы жол құрақты қоямыз. Мұнда да дәл осылай жасыл түс күлгін түске сәйкес келу керек. Енді мынау 3 бұрыштарды қойып шығамыз. Өлшемі 9x9 шаршыны 2-ге бөлген болатынбыз. Бізде 4 3 бұрыш шыққан болатын. Енді сол 4 3 бұрышты мына жерлерге қойып шығамыз. Енді үлкен 3 бұрыштарды үлкен 3 бұрыштардың орнына қоямыз. Мінеки 3 бұрыштарды қойып шықтық. Бізде 4 кішкентай 3 бұрыштар қалды. Оны осы құрақтың 4 бұрышына қоямыз. Сонда бізде мынадай құрастырылған құрақтар шықты. Енді осыларды бір-бірімен қосып тігіп шығамыз. Тігіп шыққан кезде қиғаш күйінде жинаймыз. Ең алдымен мына бұрышынан бастаймыз. Мына жол құрақтың 2 шетіне сары 3 бұрыштарды қосып тігіп шығамыз. Бұларды тіккен кезде мына үлкен 3 бұрыштың тік бұрыш жағы жол құрақтың бойымен бірдей тұруы керек. Міне жоғарғы жағы бір түзудің бойында тұруы керек тіккен кезде. Тігіске 1 см қалдырып тігеміз барлығында. Осы біреуін көрсетейін қалай тігу керек екенін. Жоғарғы жағы сарымен бірдей болып тұрады. Тігіске 1 см қалдырып тігіп шығамыз. Енді жол құрақтың екінші жағынан
екінші сары үшбұрышты қойып тігеміз. Тігістің басынан соңынан бекітіп алуыңызға болады. Енді бұрышына кішкентай үшбұрышты қойып тігеміз. Бұл үшбұрыш жаңағы 7-7 сантиметрлік төртбұрышты екіге қиғандағы үшбұрыш. Мұнда үшбұрыштың табаны, астыңғы қабырғасы жол құрақтың бойымен бірдей болып тұрады. Енді мұнда тігісті мына сары мен үшбұрыштың мына жердегі айқасқан жерінен тігіс жүргізіледі. Міне мына жерінен. Үшбұрыштың табандағы екі бұрышы екі жағынан бірдей болып шығып тұруы керек. Тігіске 1 сантиметр беріп, тігіп шығамыз. Міне, құрақтың бір бұрышын тігіп алдық. Енді мұны тіккен кезде мынау шетіндегі ең кішкентай үшбұрышты алып қаламыз, оны соңынан тігеміз. Енді қазір мыналарды бір-бірімен қосып тігіп шығамыз. Тігіске 1 сантиметр қалдырамыз. Мына үшбұрыштың тік бұрыш жағы жол құрақтың бойымен бірдей тұруы керек. Тігіске 1 сантиметр қалдырамыз. Енді мына үшбұрышты қосып тігіп шығамыз. Міне мыналар пайда болды. Енді мына екі құрақты бір-бірімен қосып тігеміз. Мұны тігу барысында тігістердің барлығы бір түзудің бойында тұрғанын қадағалаңыз. Сол кезде мінсіз құрақ шығады. Міне мына қосылған жерлер бір сызықтың бойында тұр. Енді мынау үшінші жолды бір-бірімен қосып тігіп шығамыз. Мұны тіккен кезде де мына үшбұрыштар, екі сары үшбұрыштың тік бұрыш жағы, 90 градус жағы жол құрақтың бойымен бірдей бір сызықтың бойында тігілуі керек. Сол кезде құрақ әдемі шығады. Енді осыларды бір-бірімен қосып тігіп шығайық. Міне қосып тігіп шықтық. Енді алдыңғы құрастырған құрақпен осы жолды бір-бірімен қосып тігеміз. Мұны тіккен кезде де мынау тігістер бір сызықтың бойында тұруы керек. Міне тігіп алдық. Тігістер бір сызықтың бойында тұр. Сол кезде құрақ ұқыпты көрінеді. Енді келесі жолды қосып тігеміз. Мұнда да жаңағы айтқанымдай шетіндегі 2-3 бұрыштың тік бұрыш жағы жол құрақтың бойымен бірдей болуы керек. Яғни сол тік бұрышы жағынан қосып тігіп шығасыз. Міне тігіп шықтық. Енді осыны алдыңғы құрастырған құрақпен қосып тігеміз. Мұнда да тігістер бір сызықтың бойында тұруы керек. Міне тігіп алдық.
Енді мынау шетіндегі үшбұрышты қосып тігіп шығамыз. Бұны тіккен кезде жаңағы айтқанымдай мынау айқасқан жерінен тігіс жүреді. Екі шетінен бірдей шығып тұруы керек бұрыштары, ал табаны жол құрақтың бойымен, қабырғасымен бірдей болып тұруы керек. Енді дәл осылайша екінші жағын құрастырып шығамыз. Мұнда да ең алдымен бірінші құрастырып аламыз. Шетіндегі үш бұрыштарды соңынан қосуға болады. Тігісті айқасқан жерінен жүргізетін болсаңыз, ашқан кезде қабырғалардың барлығы бір сызықтың бойында тұрады. Яғни мінсіз құрақ шығады. Енді осы екеуін бір-бірімен қосып тігіп шығамыз. Міне, біздің құрағымыз дайын болды. Бұны кез келген түстерден тігуіңізге болады. Және ортадағы 2-3-ді құрағының орнына ою қойсаңыз да болады, немесе басқа құрақ түрлерін тігуіңізге болады. Қос жастықтың құрағы дайын болды. Енді келесі бөлімде қос жастықтың тігілуімен бөлісемін. Осы құрақты пайдаланамыз. Ол видеоны өткізіп алмас үшін каналға тіркеліп, қоңыраушаны баса кетіңіз. Ұнаса лайк басыңыз, комментарий қалдырыңыз. Сіздермен болған мен Жадыра Шералықызы. Келесі бөлімде кездескенше аман сау болыңыздар. Назарларыңызға рахмет.